Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен болған мен, Ангел. Короче, достар, мен сіздерге айтатын жаңалығым бар. Короче, енді Майнкрафттан екінші часть шықпайды, себебі мен Майнкрафт ойынынан видео түсіргім келмейді. Иә, тек Майнкрафт ойынынан бір-ақ рет видео түсірдім, ал екінші часть өкінішке орай шықпайтын болады. Мен тек енді біріншіден, мен каналымды неден бастадым? Melon Playground ойынын бастадым. Ал екінші, менің аватарым Melon Playground ойынының аватары. Ал үшіншіден, мен Melon Playground ойынын жақсы көремін, сондықтан тек Melon Playground ойынынан әзірше ойын видеолар шығады, басқа видеолар, ой, ойындардан видео шықпайды енді. Ну, енді қалай түсіремін, достар, обзор или деңгей, короче, соны комментке жазып кетсеңдер болады.